Ал Алматы облысында жедел жәрдем қызметі балабақшаны паналап отыр. Олар бұған дейін Талғар аудандық ауруханасының ғимаратында қызмет көрсеткен. Алайда емдеу мекемесінің басшылығы ол жерде жұқпалы аурулар бөлімі ашылатынын айтып босатуын талап еткен. Шілде айының басынан бері 200 қызметкер санитарлық талап сақталмаған ғимаратта қызмет етіп жүр. Ал жауаптылар мәселенің қашан шешілетінін нақты айта алмай отыр. Демалатын бөлмелері бұл водитель сменнен шыққан, қазір кетеді, машинасын жасалады. Талғар ауданына қарасты 17-ші қосалқы жедел жәрдем станциясының қазіргі сиқы осы. Қабырғалары қақырап, шамдары салбырап тұр. Тіпті ғимаратта су да жоқ. Қызметкерлер жарықта жиі өшіп қалатынын айтады. Орталық мамандары қолдарынан келгенше жоқ дүниені өздері ұқсатуға тырысқан. Сонда да талапқа сай емес дейді бөлім басшысы. Негізі жедел жәрдем станциясы арнайланған болып жасалады. Модульный станция деп аталады. Қызметкерлердің жатын орны болады. Дәр-дәрмек сақтау орны, и дәр-дәрмек беру орны. Заправочный деп аталады. Оның өзінің стандарттары болады. Өзінің специальный температурасы болу керек. Өткен әр-дәрі, әртүрлі температурада хранение болады. Жаңалегде ауласы кең болу керек. Бөлімде барлығы 21 көлік бар. Қазір олардың 17-сі шақыруда жүр. Бұл жерге жүргізушілер тоқтап, ұсақ бөлшектерін ауыстырады. Өздеріңіз көргендей, аула тар, бар жоғы 4-ақ көлік сияды. Қалғандары көшеге қоюға мәжбүр. Алматы облыстық жедел жәрдем станциясының басшысы бұл мәселені 2022 жылдан бері көтеріп келе жатқанын айтады. Жауаптыларға хат жазған, ескерткен, десе де еш нәтиже жоқ. Тіпті денсаулық сақтау басқармасының балансында әлі күнге дейін бірде-бір ғимарат жоқ. Бәрін 500 бен 800 мың теңгенің арасында жалғалып отырмыз, дейді орталық директоры. Жылдың аяғына дейін осы жалға алып отырмыз. Бұл жалғыз Талғар ауданы емес, бізде қазір Қарасай ауданында да жалға алып отырмыз, Қонаев қаласында жалға алып отырмыз. Онымен қоса Еңбекшіқазақ ауданында, Шелек ауылында және Есік қаласында алып отырмыз. Ғимаратымыз жоқ, станциямыз жоқ. Орталық басшысы бұл мәселе 42 айының басында облыстық мәслихатта қаралады, дейді. Жаңа ғимарат салу сол жиыннан кейін белгілі болмақ. Оған дейін Талғардағы жедел жәрдем мамандары жұмыс жасауға жағдай жоқ жерде қызмет етуіне тура келеді. Күн суытып келе жатқанын ескерсек, нысанға әлі жылыту пеші де қойылмапты. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.